Freedom'ның приложениесін скачать етіп алып, мен комментарийге, описаниеге ссылка қалдыратын болам. Сол арқылы кіріп, осылай өзіңізге открыть счет деп, мына карты деп басып, осы жерде өзіңіз супер картты бассаңыз, егер өзіңізге счет ашасыз, сол счет ашып авторизация жасағаныңыз үшін Freedom Bank сізге 1000 теңге кэшбэк беретін болады. Өзіңіздің артыңыздан тіркелген әрбір адамды тіркейтін болсаңыз, осылай әрбір адамнан сізге 1000 теңгеден түсетін болады. Қазіргі таңда мен уже 35 000 теңге таптым. Ал екінші тағы да бар, міне Fover карт, яғни балаларыңызға ашасыз. Осы балаларыңызға ашып қойсаңыз, балаңыз әрбір сабақтан 5 алған сайын 100 теңгеден, әрбір 5-ке 100 теңгеден түсіп тұрады. Осы Fover картты басамыз, мына осы жерден өзіңізге қажетті суретті таңдайсыз, мына открыть Fover карт дегенді басамыз. Мына осы жерде сіздің балаларыңыздың данные шығатын болады. Осыны таңдап, мына номер болса балаңыздың номері, болмаса екінші номерді тіркейсіз. Продолжить дегенді басамыз. Қазір сізге SMS келеді. Осыны жазамыз. Подпишите документы дейді. Қазір документ шығады. Осыған подписация дегенді басамыз. Тағы да SMS келеді. Далее деп осы жерде таңдап өзіңіз болады. Таңдасаңыз да біріншінде тұра берсін. Далее деп басамыз. Цифровая карта или пластиковая карта дейді. Екеуін біреуін таңдайсыз. Пластиковая карта кәдімгідей келетін. Бізге әзірше цифровая карта жарайды. Міне Fover карт вашего ребенка готова дейді. Міне осылай ашылады. Осылай ашып алып, балаңыз 5-ке оқыса, әр 5 алған сайын сізге 100 теңге кэшбэк түседі. Осылай ақша жинауға болады. Назарларыңызға көп рахмет.